Так, всем салам алейкум, чат. Тим 1, Тим 2 дегенге, короче, Тим 1-дің аты Пирманов, но бізде Рамазан болады, короче. Арман деп жазайын ба, или сен Арман? Легенда, қош. Кто легенда, кто чемпион? Кто легенда, кто чемпион, кто гангстер? Пирманов деп тұра берсін, сенің фамилияң әдемі негіз. Бірім әдем емес па бұлай? Түріңді білмеймін енді, брат, ол жағын көресің өзің. Не болатындықтар? Не болып жатыр мына жерде өзі? Арманның камерасы жасыл болып замыкание беріп жатқан жоқ па? Еп, Роман не істеп жатсың? Сразу айтаме, телефонды қолдануға болмайды, искусственный интеллект, еш нәрсе. Арманды жейм ғой Арманды. Кәс. Өзге Мен нұқим сені. Нұқим, Лео. Мені абын оқисың да a**сын ба? Сен емесің, кімді нұқим? Чат, прогноз. Кім ұтады? Арман ба, Рома ма? Кім ақылдырақ деген рубрика. Алдарыңда 6 түрлі бөлім бар. Астаналар, логикалық сұрақтар, Қазақстан тарихы, ойын индустриясы, ғылым және спорт. Телефон қолданбаймыз, чатқа қарамаймыз Twitch-тің. Сондай ма? Иә, сондай. Айтпесе қазір барлығы жауабын жазады мына жерде. Кеттік ал. Шо, дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Бля, Рома, сенде екінші монитор қосылып тұр, мен көріп тұрмын, бетіңе жарық ұрып тұр. Бляка, өшті. Counter-Strike 2 ойыннан Крюк нож, АК-47, Азимов, перчатки, тағы сол сияқты құнды сыйлықтарды біздің достарымыз Parimatch компаниясы өздерінің телеграм арнасында ойнатып жатыр. Шарттары өте оңай. Толық ақпарат алу үшін осы видеоның комментарийіндегі сілтеме арқылы өтіп біле аласыңдар. Барлықтарыңа сәттілік. Кімнен бастаймыз? Давай Сулифа жасайсыңдар ма? Романы бастайсайшы. Қазақстан тарихы 400. Қазақстан тарихы 1-ден 400-ге секірдің ба? Бастым ал. Қазақтардың шежіресі еңбегін жазған ғалым кім? Қайда жауаптар енді? Жауаптары жоқ, сен жауап беру керексің, саған бұл ұбыт емес қой. Айттым жауаптары мен как положено. Я, сен жауап бересің, мен жауабын көрсетем ғой экранда. Ұмытып қалғандары. Подсказка бар ма? Подсказка жоқ. Білмеймін. Мен білем. Рамазан қазір жауап бере алмаса, сен жауап беруіңе болады, Арман. Жауап бере береміз. Болды ма, сен берілдің ба? Сенде даже нұсқа жоқ па? Білмейді ол. Сен ше? Мен де білмеймін. Мақсат 65. Не ол мақсат 65 деген? Ана, бір бәле оқу атыр. Чо за мақсат ол 65? Мен ойымша Абай Құнанбаев жазған. Қазақстан еңбегін жазған ғалым. Шежіре. Не ол шежіре деген? Не ол Арман- шежіре деген? Арман іздемесең, көріп тұрмын не? Арман сүкі. Честі ойнаса, Арман. Жоқ, честно ойлап тұр ғой, мақсат 65 деп айтты. Дұрыс жауапты көрсетем. Бопты жарайды. Дұрыс жауабы Шоқан Уәлиханов. Екеуіңдікі де қате. Минус 400 әрекеттер. Қазақстан тарихы 500. 500 Қазақстан тарихы. Мен қазақи гуманитарлық нені бітіргем. Окей, ең қиын сұрақ. Болашақ халықаралық стипендиясы қай жылы енгізілді? Ешкіден бір нормальный сұрақтар алмайсың ба, нені? Бұл Нормальный тарих сұрақтар бар. Қазақ халық қашан құрылды, кім басқарды деген Ана, енді сен біл 400-ге 500-ге секіріп атсың, адам 100-ден бастамай ма сұрақты? Уровеймен ба анау? Е да, 100 деген сен 100 очко аласың. Мен ана казинода андай слоттар болады біреусін. Лаушы қуады екен ғой, казинодағыдай слот деген ес, бауырым. 2011 бола ма? Болады, любой жауап қалданы. Жалпы болашақ деген не стипендия ол? Болашақ стипендиясы анау неге барады? Америка. 2008. Дұрыс. Тұра, Арман сұрағы Рома бол. Анау кім барған сотталып кетті ғой, білесің ба? Әйелін өлтіріп қойып. Солардың бәрі болашақпен Иә. Әкім Ғабит та болашақпен барғандар. Иә. Дұрыс айтады. Енді сол қай жылы енгізілді? 93. Арман жігітше қарамадым деп айт. Мен білем ғой болашаққа олар ілінген. Ораза ғой. Ол проект не үшін істелген білесің ба? Қазақстанның жастарын білімді кейін бәрін министерствосын Жарайды. кіргізу керек. Қарамадым. Дұрыс па? Жеді ол жағы дұрыс. Енді Роман сұрауды жауап берсей. Біз айтып тұрмын ғой, жынды ма? Чат, вообще жауап жазбаңдар. Арман любой арам пиғылға барады ол. Келістік қой чат. Арман 93, Рома сенің вариантың. 2008-2009. Дұрыс жауап 93. Рома қарады ма анау? Қарап алды анау, сенбеймін анау. Сенен біле ақылданып Арманның көзіне қарап Рома сенің очередің. Қазақстан тарихы 100. Қазақ хандығы қай жылы құрылды? 1466. Ең оңайын осыған. Дұрыс жауап 1465-1466. Камон, сізге. Қазақстан тарихы 300. Дұрыс, 100-ге. Сен бағада стипендияға жауап бердің ғой, сенде выбор болып жауап бермейтін. Егер сен білмесең жауап бермеңе болады. Қазақстан тарихы 300. Алтын адам қай қорғаннан табылды? Алматы облысы. Есік несінен?
бірдеңе дегеннен. Болды, баса бер. Так, Түркістан. дұрыс жауабы. Жоқ, Рома бірінші Арман жауап береді. Болды, Роман-та минус кіргізді. Жоқ. Дұрыс жауабы Есік Қорғаны, Алматы облысы. Мен білем ғой сайбы. Ол жауап берген жоқ. Жоқ! Жауап берді ғой Түркістанда бе. Жоқ, ол білмей қалды. Қалай білмей қалды осы ше? Кеткен үшін минус кіргізе бер. Білмей қалды ме жындым? Иә, білмей қалды. Рома, сенің очередің. Астаналар 400 ал. Астаналар 400. ОАР астанасы. Епа. Не ол бар деген? Айтпа. Бұл қысқарған сөз. Африка. Дұрыс. Оңтүстік Африка Республикасының астанасы. Қандай футболист шыққан ол жерден, Арман? Неймар. ЮАРда ма? Иә, ЮАРда. Неймар. Қой жоқ. Кім бар, президенті бар, қайтыс болды. Рома, жауап бар ма? Алжир. Арман, сенікі? Кейптаун. Дұрыс жауабы? Претория. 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 ЮАРдың ба? Иә? Қума, Арман, сен чат оқып отырсың, ана полит етіліп қалды. Ана бақуй бол. Мен сенің неңе қарап отырмын дискордыңа. Арман Қандай қойса. Претория қуасың ба? Кейптаун ғой. Кейптаун екен, сен қайдан білдің? Президент қайтыс болып кеткен жоқ па? Чатта қарап отқан полит етіп отыр, Арман қойсай. Ой, Зайбан, не істей, компьютерді өшіріп тастайын ба шеше? Жоқ, телефоның жатыр ма? Астында бүйтіп астыға қарап тұрып, қалай Кейптаун емес деп. Келесі сұрақ. Қазақстан тарихы 200. Қазақстан тарихы 200. Соңғы сұрақ. 7 жарғы заңдар жинағын жасаған хан кім? Кім ғой? Хан емессің, қасқырсың деп айтады. Кім еді сол? Екеуіңді қолыңды бүйтіп көтеріп отшы, телефон қалтаңа салып тастап. Жауап бере салам. Да, Сабуро. Я ща приеду, Сабур, давай. Кім 7 жарғын жазған адам Тауке хан, брат. Сабуро. Көзін қарашы. Давай. Мен білем ғой тарихты. Қумаш тарихи гуманитарлық нем бітірген ғой, тупойсыңдар баш. Дұрыс Бұл жауап бар. оқымағансың ба сен де ауылдан не істегенсің? Апайың маған нөмір берші маған. Мына бала қалай мектеп бітіріп жүр мына? Келесі сұрақ, Рома таңда. Мен бір нәрсені түсіндім. Жастардың бәрі неге ютубер болғысы келеді? Неге? Оқымаған туп дейді, тупой да мынандай. Мен нақылмен қосып қойдым, мен ең ақылды адаммен қосып қойшы. Рома камбэк жасайтын уақыт келді. Бүйтіп отырайыншы менде. Астаналар 300. Австралия мемлекетінің астанасы. Ебать, есінен шығып тұрғанын қарашы. Ебать, шеше. Қазір ебай деп дұрыс жауап берейін деп тұрып Перманов. Есінен шығып тұрғанын қарашы. Кім қаяқта ұтып алды олимпиадада? Жынды. Есіне түспей жатыр ғой, Австралияны білемін ғой мен. Австралия қай жақта ол? Австралия анау картаның оң жағы асты ғой, короче. Иә. Енді соның астанасы? Сол астанасын ұмытып тұрмын ғой сол. Австралия мемлекетінің астанасы. Тұра тұр, бірінші Романың жауабы. Австралия. Австралиянікі Австралия? Австралия. Тоқта. Или Австрия ма оның астанасы? Ұлыбритания емес па? Ұлыбритания мемлекет емес па? Австралия. Шешесі кеттім. Кетпе! Өз-өзі жауап беріп отыра берсінші, брат. Жоқ. Жарады сол. Жоқ, қалқа. Австралия деген матч. Осы айтса енді, айтса тесті Австралия жауап. деген ол не? Улица бір көше. Австралия мемлекетінің. Австралия даңғылы. Австралия. Австралия хуй с ним. Австралия. Арма, сен жауабың бар ма? Канберра. Бля, жоқ, нихуя. Сен қалай бағана сен сұрақты қиын деп тұрасың да білмей, сен біраз ойланасың да, біліп қаласың, қалай? Міне, бүйтіп отырайшы. Телефон шеше лақтыр жеш, или қалтаңа тықса. Жазып отырмын ғой, Зайбал. Кім жазып отыр? Ответін жазып отыр ғой біреу, явно саған. Естіп отыр ғой, WhatsApp-та саған сообщение келіп отқан. Арман бияқта, блядь, отқан адамға ешнәрсе берілмейді, құрметтен басқа. Реально бір бәле жазып отыр анаған. Қалтаңа салшы, жігітше ол қалтаңа салып тасташы, алда жауап бермей. 20 минут. Давай, Арман, келесі сұрақ. Не ғой? Австралия 200. Австралия 200. Ой, астаналар 200. Такси тоқтатасың ба? Австралия 200. ақш мемлекетінің астанасы. Айт, не амақ қойын, бұл Рома. Ромаға бересің ба? Жауап бермей? Жаным ашып отыр, ана минус бір бәлеге кетті ғой шешесі. Рома білмейтін сияқты ғой оны. Вашингтон. Ромаға бердің ба, точно? Жоқ, екемізге де бере салшы Вашингтонды. Тік еткіз. Ана Рома сен неңді қолданып алды, дұрыс ответіңді. Иә. Жоқ, ана білмейді ана. Неге білмеймін? Бля, сен Рома жестко алдап отыр, көрдің ба? Сенің дұрыс ответіңді оқып алды, ол жауап бере салды, көрдің ба? Логикалық сұрақтар 500 давай. Рома, сұрақ. 10 қабатты үйде лифт бар.
үйдің бірінші қабатында 2 адам тұрады. Екінші қабатта 4 адам тұрады. Жоғарылаған сайын адам саны осылай 2 есе арта береді. Яғни 3-ші қабатта 8 адам, 4-ші қабатта 16 адам. Сұрақ: қай қабаттағы лифттің шақырғыш түймешісі ең көп басылады? Бір. Чаттыға Бірінші қабатта. Соңғы жауабың 1 ма? Иә, бірінші қабатта, иә. Қабылдаймыз онда. Дұрыс жауап 1. Неге 1? Өйткені Сен қақта білдің чаттың жазғанын? Потому что көріп отырмын ғой нахуй. А что, так можно было, что ли? бас. Бағанадан бері қарап отырғансың ғой. Мен чат қарамаймын бірақ. Просто сука қошыш. Чат жоқ тастайсың, Лео. Ебай. Тікелей эфирде алдап тұр ғой Рома сені, прикинь. Мен алдаған жоқпын ешкімді. Арманның бүкіл беті ашылып жатыр. Келесі сұрақ, Арман. Астаналар 100. Франция елінің астанасы. Париж. Париж. Париж, менің де қалысы бағана. Ол дұрыс жауап беріп отыр ғой, ол дұрыс жауап. Париж ғой, мен де білдім ғой. Ебать, мен білмейді деп отырсың ба Париж? Жоқ, Рома, олай емес, Рома. Сен логикалық сұрақ 500-де, сенің жауабыңды Арман да біліп тұр. Бірінші саған, сен сұрағыңа өзің жауап бересің. Егер сен Онда не үшін бағана дұрыс жауап бермесе, оған выбор беріледі. ақш Вашингтон деген кезде. Анау саған берді ғой? Мен Вашингтон. Арман ол кезде маған. Иә, Арман саған берді. Одан алдын. Короче, сұрақ дұрыс жауап бермесе, мен екінші адамға выбор берем, Рома. Түсіндің бе? Рома, сенікі. Логикалық сұрақта 400. Дәрігер дейді, 3 дәрі беріп, мұны жарты сағат сайын ішу керектігін айтады. Осы 3 дәріні ішіп бітіруге қанша уақыт кетеді? 1,5 сағат. Соңғы жауабың 1,5 сағат. Бір дәрі ішін жарты сағат өтті. 2 дәрі ішін жарты сағат өтті. 3 дәріні ішіп бітіруге. 3 дәрі точно 1,5 ба, либо 3 бола ма? 3 сағат бола ма? Ойлан, пока Арман күте тұр. Так. Дәріні іштім мен, жарты сағат сайын ішесің деді, иә? Сағат 1-де іштім, давай құйсың, 1-де іштім. Жоқ, 8-де ішіп қойсын дәрі. 8 жарымда ішем. Бля, неге қиын болып кетті? 9-да ішем. Сен 9 жарымда ішесің. Бля, былай қарасам 1,5 сағат деп тұр, бірақ не тоғып қалады сияқты ма? Жауап берсе енді, может ол дұрыстау болып қалуы мүмкін. 3 сағат жарайды. Рома, сенің жауабың 3 сағат. Арма, сенің жауабың? Енді жауап жоқ. Дұрыс жауабы 1 сағат. Сағат? Солай біле. Былай дәріні іштің, жарты сағат кетті, екінші дәріні ішесің, тағы жарты сағат кетеді, үшінші дәріні ішесің, болды ғой? 1 сағатта бітті ғой. Түсіндің бе? Иә? Так, Рома қате, Арман жауап бермеді, иә? Рома минус 1. Мен де жауап бермей қойсам болады екен ғой, оны не бағана бер жауап. Жоқ, сен жауап беруге міндеттісің ғой, сен таңдап отырсың ғой сұрақты. Астаналар 500 қойсыш. Короче. Астаналар 500. Әлемдегі ең биік астана қайсы? Арманның көзін қарап отырсың ба, Рома? Ең биік деген кезде қалай? Ең биік нүктеде орналасқан. Мысалы, ол таудың басында. Түсіндің бе? Лапас. Лапас? Ласпас. Ласпас? Лапас, короче. Соңғы әрі нақты жауабың ба? Иә. Дұрыс жауап, Лапас, Боливия. Білемін, Сенбеймін, мен сенбеймін. Нахуй шақырдың? Ақылды болғанға кінәлім ба? Ақылды емессіңіз, ол қойшы. Честно ойнау керек адам, қызық болу үшін. Сен ойнап отырмай, сен не істейін, барран біле. Осылай. Жо, сен ой, манипуляция жаса. Мен одаш. Жо, сұрақтан қашпа. Просто Құдаяқы жауапты іздемедім, маған ешкім айтқан жоқ де. Жоқ, сендер неге үйтсің шолып шақырып аласыздар? Жоқ, шақырып үйтесің. На востоке. Бабочка дейді. АВП Мортис. Не бар, неқта, не түседі жа. Каспи қарасай дейді. 100 теңге Амалбека дейді. Айлево жаны машин, орын бар ма осы жолы патиға дейді. Біля басылып кетті матч. 100 теңге саламатқа, өзіміздің қазақтармен ойнаш футбол стримнан дейді. Десяткалар жоқ клубтағы, жинау керек. Өте аз. Ебать! Пожалуйста, full инжектор АК-47. Бля, по-братски. Или пшак. Аиша. Ебать, $180 пшак, $180. Чё за пшак? Factory New. Не істейміз пшақты? Бля, ана $180, ол қанша тұрады? $180. 500 теңге 90 мың теңге тұрады. Мынаны аукционға алып қоюға болады. Либо мына пшақты аукционға қажет басқа скиндарға ауыстырып алуға болады. Так. Қойсын мұнда шығарып ала салайық аукционға. Керек шығар бұл біреуге. Болды, шығарып алдым мен. Чё там? Аукционға.
Так, бұны атакада қылсам, мынаны защита. Болды, тұра берсін. Жігіттер, ебайт, көтім жеңіл ма дедім ғой, сразу кірдім, кейсті 3 рет айналдырдым, пышақ түсіп тұр. Өмірімде ең бірінші пышақ түсіргенім осы болған менде сайтта, КС тарихындағы. Жан достым, мен тек шоу матчта ғана қосам, жігіттер. Ол тек шоу матчта ғана жақсы ойнайды. Қазір кіреді ол, 10 левелдарға қарсы түседі, сасат етеді. Просто КС-қа деген оның желаниясы кетіп қалады. Түсінесіңдер ма? Так, АК-47 файлы тестед. Мынаны, бірақ бұның нашар качествосы суреттер жаман кетіп қалады. Сен өзіңді жандоспен салыстыратын дәрежеге жетіп қалғансың ба дейді. Жоқ темукау түсте. Мына темукауды аукционға алып қалса қалай? $17, ол 500-ға көбейтесің, 8,5 мың теңге, ол Steam'да 11 мың теңге болады. Пока тұра берсінші. Фейстің друзья қалдық қойсай. Мен достарым ғана қабылдаймын ғой, сен досым емессің ғой. Досың болдың бүгіннен бастап. Жоқ, бабочка жібер, дос боламыз. Иссады. Нормально акаң бар ма дешіл? Акаңда скин бар ма деш? О, АВП түсір алдым. Так, АВП. Иглды 10%-ке қойып көрші. USP... Жоқ, Дигл ала беректі. 60% нахуй. Қай бетіне ойын, жоғарғы барып түседі, көбінесе. Рана неңде сәл задержка бар да стриміңді. Отатын шығарым? Все. Дұрыс таңдапты не? Жоғарға түседі ау деп ойлап едім, тура бағана жерге түсті ғой. Так, мынау Дигл бізге қажет. Бұны шығарып аламыз. Так, мынау Дигл апгрейд. Осы 10x-ге қойып айналдыратындарды мен өмір бақи түсінбей кететін шығармын. Не деген жүрек оларда, Мысалы, сен апгрейдке кіріп 10x-ге қою деген пиздес қол, не деген духовисісің деп атқан ғой. Мысалы, есесіңдер да, короче, чат. Сағат қазір 12:45, ол примерно 1. 1 деген, так, 12, 1. Мына жер ғой, короче. Айналдырасыңдар. Ебай, түсті, прикинь, Қасым. Не түсті? Жоқ, сағат 11 екен ғой сағат, сайбал. 4 кейс по выстриму. Не бар бұның ішінде? Менде 3 USP бар дейді. Санчо біреуін берші, аукционға ойнат жіберейік. Дигл нахуй. $34. Шақшы мен лео. Сол ойнайын деп. Бірдей басақшы да. Против спалымыз та. Please. Айтпақшы, пополнение няқта 7% деп тұрғайды, көрдің бе? Не? Сол менің промокодым арқылы ғой, еще. Лео KZ деп жазасыңдар, басасыңдар, 7% береді сендерге. Картамен ақша салсаңдар болады. PayPal, крипта, немесе скиндармен де ақшаларыңды салып, бақтарыңды сынап көрсеңдер болады. Skin Club'тың сілтемесі осы видеоның описаниесіне қалдырып кетемін. Спорт 500 деш? Спорт 500. Олимпиада туының 5 сақинасы нені білдіреді? Ауди дегесін ба? Свобода емес па, я? Жауабың свобода. Сондай бірдеңе сияқты. Свобода деш. Рома, сенде жауап бар ма? Рома, сен арманның түріне қарап отырсың, Мен түріне нелерім бар. Пробелі басылып жатыр, клавиатурасы басылып жатыр, қарсай? Мен білмеймін, свобода мен ойымша. Дұрыс жауап, 5 құрлықтың бірлігін білдіреді. Рома, кезек сенде. Спорт 200. А чё ғылымға? Логика 200. Логикалық сұрақтар 200. Рома, алма сатушысы бір алманы 50 теңгеден. Сен видеоң бар алма ұрлаған. Бүгін біз, короче, алма ұрлайтын боламыз. Он алманы 500 теңгеден сатады, Рома. Бірақ ол 100 алманы 5000 теңгеге сатпайды. Неге? Логикалық сұрақтар мен Рамазан антоним ғой екеуі. Соны мен де таң қаламын. 100 алманы 5000 теңгеге сатпайды. Не үшін сатпайды, Рома, ойлашы? Рома тесін жауап. Потому что дұрыс қой енді 500 емес қой. Не 500 емес? Ана алма ұрладың ғой мысалы. Что-то не то, наверное. 100 алмасы жоқ та нахуй. Не, жауабыңды айтса сен енді әр нәрсені айта берме. 100 алмасы жоқ өйткені. Арман, сен жауап бересің бе или отказ бересің бе? Мен бұндай болмайтын сұраққа жауап бермеймін. Дұрыс жауабы, себебі 100 алма сатушыда жоқ. Келесі. Спорт 400. Аны клавиатурасын бірінші жазып отыр, Рома қарап отыр. Уже дайындап. Кім? Қолын бүйтіп отыршы, бүйтіп отыр. Мен жауап бересің. Болды. Тура өйстіп отыршы, Арман, міне. Бүкіл не бой өйстіп отыршы. Міне камераға бүйтіп қарап отыршы міне. Рома, сен де өйстіп отыр, Рома. Сен де өйстіп отыр. Давай. Қай спорт түрінде бёнд және штиль терминдері қолданылады? Арман қарая бүйтіп. Енді көрейік қаншалықты мықты екеніңді. Қай спорт түрінде? Бёнд, штиль. Бірақ хуй көрлік дей берші. Қабылдаймыз онда. Дұрыс жауап биатлон шаңғы жарысы.
осылай ойнау керек болады. Енді дұрыс. Рома, сенің кезегің. Ойын индустриясы 300. 2020 жылы ең көп сатылған ойын қайсысы болды? Примерно. PUBG десем, ол одан ерте шығып қойған. Call of Duty. Жоқ, сен Call of Duty-дің өзі ма деген сияқты ғой, или басқа Black Ops па? Нақты айту керексің. Call of Duty-дің өзі дейікші. Арман, сенде вариант бар ма? Call of Duty. Арман, сенде де Call of Duty ма? Иә. Бірақ не сияқты Warzone-ның анау қандай аты? Black Ops дегені. Так, дұрыс жауабы. Мен дұрыс жауап бердім. Among Us және Call of Duty. Мен дұрыс Among Us Black пен. Ops. Қараңдар, қабылдасаң екеуіңкін де қабылдаймыз. Қабылдамасақ екеуіңкін де қабылдамаймыз. Мен еще вариантын айтып бердім осыған. Call of Duty-дің вариантын айтып бердім. Сен Warzone-ның Black Ops-ы дедіңге, өтірік етпе. Келесі Ойындар сұрақ. 100-де. GTA 5 ойынын қай студия жасады? GTA 5. Дұрыс жауабы Rockstar. Мен де жауап беретін едім ғой. Болды, кеш қалдым. Ебай, болмайды ғой, нахуй. Сен өзің сұрағыңа жауап. Сен точно жауап, Арманға точно жауап бар ма? Жоқ, сенікі бағана қате болды ғой негізі. Call of Duty-дің сен өзі дедің негізі. Саған негізі очко сыйладық біз. Иә, сыйладық. Сен Call of Duty-дің өзі дедің. Біз Call of Duty ойын. өзі емес ол Warzone, мен айди сұрадым, Black Ops па, анда ішіндегі заттары ма деп, сен Call of Duty-дің өзі дедің. Наоборот, саған очко сыйладық біз, Рома. Таңда. Ойын индустриясы 400. 400. Таңда шақуйсың. Басылып қойды. Әлемдегі ең алғашқы видео ойыны қалай аталады? Білмесең, білмеймін десе, өтірік ойлана бер. Анандай, білем, атын ұмытып тұрмын ше, анандай ойын ғой анау. Хотя бы жақын болса да қабылдаймын. Анау пиздес көне ойын анау. Жоқ, енді айтса қандай ойын, примерно қандай ол. Мысалы, не зат. Жоқ, ішінде не болады, соны айтшы, ішінде хотя бы не заттар болады, соны айтқын, мен сенікін қабылдаймын. Короче, ана бүйтіп түсетін ше. Сол ма қоям примерно. Аңшылық па, тарелканы атама не ол? Типа андай ойын ғой. Симулятор ғой обычный. Мен айтсайшы болды. Арма, сен айтшы. Теннис спорты мен Spyweather. Spysaver ме? Жоқ, біреуін айтса сен ең алғашқысын. Екеуі де шыққан ғой бірге. Жоқ, біреу шыққан бірінші. Теннис спорты дейді онда. Дұрыс жауабы теннис спорты. Рома, енді өзің бір комментарийін бер, білмеймін, көзі бір жаққа жыпылықтады да, короче. Дамытайымсыздар ма? Қаяққа жыпылықтайып тағы да не істеймін шешесіз. Ойын индустриясы 200. Sega компаниясының ең танымал кейіпкері кім? Марио. Рома, сен жауабың? Екеуі бар. Либо Соник, либо Марио. Біреуін айтса? Соник. Екеуіңде бір вариант айтасыңдар ма? Соник, иә. Дұрыс жауабы Соник. Екеуіңді қабылдаймын онда? Қабылдайсың, бля, менен кейін айттым ол. Ол саған дейін айтты ол. Мен Соникті ойнағам мен кезінде. Боймен, бля, қосып аласың да, мен одан мен жауабымды айтып. Мен Соникті ойнағам, шешен, домаланып алтын жинайтын. Келесі кім? Ойын индустриясы 500. Warcraft, Starcraft және Diablo ойындарын жасаған компания қалай аталады? Рома жауап береді бірінші. Blizzard, нахуй. Бас менікін болды. Тоқта. Айтасы, Армандікі жауап берді, Рома. Blizzard, иә. Неге жауап? Не үшін? Қума, брат. Онда Рома не үшін таңдап отыр, брат, сұрақты? Кім бірін жауап береді? Жоқ, онда емес ғой. Қума, бля, енді есіне түсті, бля, пиздец па, бля. Не айтып отырсың онда сен? Сен есіме түсіріп жібердің ғой. Иә, есіне түсіріп жібердің. Арман, енді сен... Спорт 300. Қолыңды көтерші, Арман, қолыңды. Ол көтермейді ол. NBA-дағы ең көп чемпиондық атаққа ие команда қайсы? Lakers, либо Chicago Bulls. Бір вариант айтшы конкретті, мынау де болды. Қазір ойланып отыр. Қазір жауап келсін, бір жақтан күтіп отырық. Ана ұбыты да бүйтіп ойланып отырасың ғой. Терезеден қашан шыпырлақ тұрады. Соткасын қарайды, қазір соткасын қарайды. Қойсым, давай айтса болса бір вариант. Анау кім ойнаған, қара, 3 вариант бар деменде. Lakers, Chicago Bulls, либо Boston. Үшінші вариант келіп қала салды, қазір Рома ауадан. Баста тек бір вариант еді, сосын екінші вариант келді, сосын үшінші вариант келді. Boston дейікші, давай. Дұрыс жауап Бостон. Иә, Boston. Да не бұл сенбейме, даже біз... Қаншама вариант айтып, именно сонда Бостон деген... Рома, даже біз бар ғой, дарында оққан кезде ОБТ-да ше, Рома. Бір сұрақты білмесек, бізде мида бірақ вариант болса ше, қалған варианттар ол келуі екі талай ше. Ол сен, бір айналып келу керексің ше, бүкіл ОБТ-ны ақтарып. Бұл отырады да, хоп, келе салады екен, прикинь ше. Ең бірінші шыққан ойынды да біледі ғой ше, қарашы, типа теннис спорты өмірінде естімеген ше. Рома, сен таңда, Рома. Логикалық сұрақтар 100. Бір адам дейді, жаңбырдың астында қолшатырсыз, капюшонсыз жүріп келеді дейді. Үйіне жеткенде бірде-бір шашы суланбаған дейді. Ол қалай? Өйткені курткасымен бүйтіп алған шығар.
Жауапта- машинамен келді. Жауапта ше жазылып тұра ма өйткені курткасы бүйтіп Машинамен келді. Мен жауап берейін, машинамен келді. Арман тұра тұрсай, Арман құртасың не? Копижонсыз жүріп келеді деп тұр қаяқтағы машина. Машина жүрмей ма? Жүреді машина. Бля, машинамен де, машинамен. Ең жауабыңды айт. Какой-то транспортпен, короче, транспорт. Қандай да бір транспортпен келді. Иә? Бір какой-то бір. Арман жауап бересің бе сен? Или саған керек емес пе? Сен айтшы. Жауап бер. Тақырбас адам. Дұрыс жауабы. Бля. Себебі ол тақырбас. Бля, Рома. Арман таңда. Ой, бля, ғалым 500 дейін десем, ятып кетеді оғанда жауап берсем. Давай, до конца полиция етсей енді. Дұрыс жауап беруге болмаймашы. Жоқ, енді. Жоқ, сені сұрадық бит отшы деп. Сен отпай атсың енді. Оқымаймын мен сұрақты, қалай оқимын мен онда? Қолымен оқымайсың ғой сұрақты. Давай, спорт 200. Қолыңды битті мені. Просто отыр. Қалай отырам? Өтірік сұрақтар қояды, қарашы. Қалай отырам? Қалай отырам? Ғалым 300. Қанның қызыл түсті болуына қай элемент жауап береді? Элемент деген кезде не болсында? Қалай түсінсек болдың? Білмеймін. Ол не ол вообще элементтің формуланы бір бәлен Мен вообще мектеп оқымаған ғой. Мысалы сен аласың ғой био сияқты заттарды магазинде, сол мынандай да затқа көмектеседі деген сияқтылар ғой, в общем. Витамин Д ма? Витамин Д? Сондай заттар ғой енді примерно. Қанның қызыл болуы неге байланысты? ГМО, без ГМО-ға байланысты. Жауап берейін ба? Білмеймін. Арман. Темір, брат. Дұрыс жауабы темір. Рома бақы. Вообще оқымаған ғой, брат. Алам 500 алам. Адам ағзасындағы ең кішкентай жасуша қандай? Ең кішкентай жасуша бізде. Адам ағзасындағы ең кішкентай жасуша. Бля, ол қалай болдың айтсаң айтшы. Қараш, қалай қарайтынын білмейді жақ, қалай қарайтынын білмейді неге? Мен айта берейін ба? Жауап бер. Айт. Сперма. Дұрыс жауабы ер адамның сперматозоид жасушасы. Все. Бітті. Мынау қарап алдынан бір. Болды, рахмет Арман қатысқаныңа. Бұдан былай сен шақырмаймыз бұл неге. Бақ қой, бля, мен бұнда тупойский конкурсқа қатыспай, бля. Бәріне жауап бересің. Қой, бля. Кәдімгідей. Ойлаш. Ойланып тұрып айтады ғой. Білмейді та жауапты. Білмейді тұрады да, білмейді тұрады да. Өйтіп өтірік актерство қосады да. Айтсам бола ма екен, бұны болмай ма екен? Сперматозоид. Саған, бля. Пиздец, нағып. Кете бәреш. Все, жігіттер, келесі жолы ютубтан қарап отқандар болса, қандай честный қонақты шақырайық, ютуберден комментарийге жазып кетіңдер. Видеоға лайк басып, арнаған тіркеуді ұмытпаңдар. Мен бұл жерде көрермендерің үшін ойнадым. Балды ұту үшін. Солар ұтсыншы, солар не қылсыншы. Болды, бітті тема. Lan ұтты ма? Ұтты. Болды. 3-2 матч. Қараңдар, бірінші рет ол Арман бізде мойындады. Чатты қарап отыр, мынаяқта жазып отыр деп Ромаға айтқан кезде бір деп. Бұл бірінші рет ұсталып қалған кезде Арманның. Екінші рет ұсталып қалғаны қазір, чтобы балды ұту үшін Арманға тіккен адамдарға ол қазір көрмей сұрақтарға жауап бердім деді. Бұл екінші рет ұсталып тұрғаны, үшінші рет ұсталғаны, құдай ақы деп айтпай сұраққа манипуляция жасап, үшінші рет қашып кетті. Рахмет Адуше қатысқаның Арман. Ал көрермендер, плюс контент. мына жеңісімді сендерге арнаймын. Удалететсің ғой, қайтарып бердім ғой балдарын. Біз андай 3-2 сөйттің ба не? 3-2 матч жасағандарға андай есептемейді ғой, егер ойын сатылған болса спортта. Неужели сен оны білмейсің, ол оққансың ғой сен? Ойлаш, FIFA-ны ойнайтын футболға жақын адам флагты білмейді екен да, бірақ ең жоғарыда орналасқан Астананы біледі. Мысалы, Уасың ба? Мен даже Зимбабвенің астанасын білем, жігіттер. Хорошо. Мадагаскардың астанасы ше, дәл қазір, сразу 3 секундта. Мадагаскардың астана жоқ. Мадагаскардың астанасы Антананариву! Қалай сен өтірік айтасың, блядь, тікелей эфирде? Мен білем Мадагаскар астана, ол ашын остров қой. Тұр ғой сен алдында. Арал деп тұр ғой. Зайбал. Құшы Зайбал. Қашан контент болды ма, жігіттер чат плюс қойыңдар контент болса. Мен шынымды. Зайбал, оны алдамасаң да контент деді ғой. Жоқ. Шынын айтам қазір, плюс қойса бәрін. Айтшы, просто, не істедің? Ата бабамның аруағы өмір.